Саламатсыздар ма балалар? Балалар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз 1986 жылғы жаңағы желтоқсан оқиғасы, назарланып тақталарыңыз. Сезімде болдыңыздар? Намыс деген сезімде. Негізгі осы жаңа бүгінгі тақырыбымызға осы видео сәйкес болады, иә? 86 жылда. Енді бүгінгі сабақты бастамас бұрын, бүгінгі сабақтың жаңағы оқу мақсаты, иә, бізге негізгі сабақтың екі мақсаты 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының әрине тарихи маңыздылығына баға береміз. Одан кейін әміршіл әкімшіл саясатқа қарсы халық наразылықтарын жаңа салыстырып талдаймыз, иә? Одан кейін енді тапсырмалар орындаған кезде бізде осындай тақтаға назар аударыңдар, осындай бағалау критерийлері болады. Яғни 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының тарихи маңыздылығына баға береді. Одан кейін жаңағы 86 жылғы желтоқсан оқиғасының деректерге келтіріп жаңа қорытынды жасай аламыз. Одан кейін жаңа тарихи оқиғаның салдары жөнінде ойымызды жаңағы шығармашылық тұрғыда көрсетеді. Және соңғы бағалау критерий саясатқа қарсы халық наразылықтарын салыстырып талдау дейді. Енді біз сабаққа көшейік. Енді мінекей екі топ тапсырма орындағаннан кейін ол тапсырмаларды жаңағы бір-бірімен ауысасыңдар, ауысқаннан кейін жаңағы бағалайсыңдар. Түсінікті ме? Бағалау аппараты. Одан кейін жаңағы біз мінекей сіздерге берілді мінекей толықтыру тест. Ол екі топқа да жаңағы тапсырма бірдей, жаңағы, ол тапсырмаларды бірінші тапсырма толықтыру тест алатын болса, ол бізде мінекей жаңағы өлең жолдары, Қайрат Рысқұлбековтың. Екінші жаңағы Мұхтар Шахановтың өлең жолдары. Жаңағы сызықшаға неткен тиісті сөздерді қою керек, жаңағы сабақ кезінде жаңағы интернет желісімен қолдануға болады. Енді мысалы ол тапсырма айтылады, кім шапшаң деген, сонымен жаңағы бірінші тапсырмадан көшуге болады.
орындай берді. Толықтырып берсін. Дұрыс ма? Қандай нелер болады? Біріншісінде Қайрат Рысқұлбековтың жаңағы айтқан сөздері, иә? Не дейді ол? Тақпақ жолдарында жаңағы сызықты жерлерге сөздер қою керек, иә? Сосын жаңағы мәнерлеп ұстап оқу керек. Бірінші Қайрат Рысқұлбековтың толықтырып тестін бітірдіңдер ме? Бітірдіңдер, иә? Біз бірінші. Енді Мұхтар Шахановтікі қалды, иә? Мұхтар Шахановтікі, бітірдіңдер ме? Әрине мұғалім. Қайрат Рысқұлбековтың несін бітірдіңдер, иә? Енді Мұхтар Шахановтікі қалды, 4 жол. Алла. Желтоқсанның жұмысқа шыққан алауы. Біз болдық. Болды ма? Иә. 2-3 болды ма? Балалар тапсырманы орындадыңдар, иә? Қайрат Рысқұлбековтың Каника Айғаным оқып жүрсіз, тұрып тапсырманы. Күнәдан таза басым бар, 21-де жасым бар, бозторғайдай жаным бар, алам десең алыңдар. Қайрат деген атым бар, қазақ деген затым бар. Еркек тоқты құрбандық, атам десең атыңдар. Так, екінші топ жаңаға тексеріңдер. Дұрыс айтты ма, дұрыс айтқан жоқ, мінекей жауаптарды тақтады. Дұрыс. Так, енді сіздер Канеке екінші топ жаңағы Мұхтар Шахановтың тақпаған әділ оқып жүрсіз? Өсер елдің қай кезде де бірлік болмақ қалауы, лаулалаулар, желтоқсанның мұзға жаққан алауы. Өздеріңдей өр намысты бар елдің, ешқашанда еңкеуге тиісті емес жалауы. Канеке бірінші топ мінекей жауаптарды тексеріңдер. Дұрыс жауап берді ма? Иә. Так, енді бірінші топ мінекей сіздерге тапсырма, мінекей тақтаға назар аударыңдар. Бірінші топқа тапсырма мінекей. Желтоқсан қозғалысының себептерін жаңаға жазасыңдар, иә, сызба арқылы. Одан кейін жаңаға не істейсіңдер? Екі топқа да ортақ екінші тапсырма желтоқсан оқиғасының тарихи маңызы, яғни осы оқиғаға маңыздылығын жазамыз. Және осы желтоқсан оқиғасының 1916 жылғы ұлт-азаттық көтеріліспен салыстырамыз, иә? Және екінші топқа мінекей тапсырма 1986 жылғы 17-18 желтоқсанда болған оқиғаны әңгімелеп, жаңағы яғни Бұрқасын 86
операциясын түсіндіріп өтсіңдер, яғни осы операция желтоқсан оқиғасында не үшін және ол қалай жүргізілді, соны не дейсіңдер? Жаза бердім, мінекей тапсырма. Бірінші топ, екінші топ. Ортасына жазасыңдар, мінекей. Бірінші топ жазады. Желтоқсан қозғалысының себептері дейсіңдер. Сіздер бірінші желтоқсан себептері және Олам Вен диаграммасымен. жоқ. Вен диаграммасын ол жаңағы екінші жаққа салып тұрасыңдар. Біріншісіне жаңағы жазасыңдар. Желтоқсан қозғалысының жаңағы себебін жазасыңдар. А сендер міне маркер бар ғой. Желтоқсан Не істеді, Тонду. Сөйтіп жазасыңдар. Аңшыны өлтірді. Маркерсі. Бұны үшін маркер. Не болды? Басшылық, кім басшылық жазасыңыз? Колбин. ГВ Колбин. Колбин. Нет, там же презентация. Вот. Yanında 4 minut. 9. İzleyiciler. Bunlar чуть-чуть de дальше тапсырмалар бар. А сколько нужно снимать? Рестораннан алдым, е? Жоқ. Болды. Қайрат. А, это кунай, да? Это Колбин. Про... Бірінші топ қолдарына. Қолдарына. Мен сендерге олай салыстырасыңдар екінші жаққа. Жаңағы Вен диаграммасы 1916 жылы ұзартып көтеріс. Жаңағы екеуінің айырмашылығы және ортасына ортақ ұқсастығы. Негізгі егерде 1986 жылы жаңағы желтоқсан оқиғасының себебі мақсатын білсеңдер, екеуінің жаңағы мақсаты бір, бірақ тек қана айырмашылығы болды. Айырмашылығы 70 жыл. Ана 1916 болды, мынау 1986. Ортасын жазды. One was gold first. А, еще Вен диаграмма. Она что-то не Ой, внизу лучше красиво. Алым салық тоқтату. Байберекет тоғауды тоқтату. Вот это қоқандықтар дейш. Не видно ли? Еще как видно. Можно на широкий снимать. 4 камеры. Ну. Азат. Побольше пошли. Бепинский.
жермен жексен. Мына жерге жазамыз. Гб Колбиннің басшылығы. Колбин басшылығы. Д. Құнаев. Кету. Ж. Так, енді жігет 1986. 1986 жылғы. Енді оның жаңағы айырмашылығын жазасыңдар. Жаңағы ортақ биіктігін жазыңдар, иә? Айырмашылығын жазыңдар. Отарашылдық күшпен басу алған жерді қазақтарға қайтару. Деп жазамыз. Бай береке. Береке. Ербол, сен жазы болсын. Қандықтар. Қоғандықтар типкісін дегі қазақтарда естету. Тарихи маңызы немен? Высшая тарихи маңызы. Тарихи маңызы это я сейчас сам скажу, вот так белгісіз. Это зеленый написано, что вы тоже. В школе что будет? Концерт вроде Можно. Давай записывай. Үш. Қанеки балалар, енді біз жаңағы постерлерімізді аяқтадымыз. Я бірінші топ шыға қойды. Бірге тақырып болды. Желтоқсан қозғалысының себебі, иә? Негізгі. Желтоқсан қозғалысының негізгі себептері ол орыс басшылығы Г.Б. Колбин. Д. Құнаевтың кетуі, шаруашылықтың тоқырауы, Семей полигондағы жарылыстар, қазақ тілі жағдайы, ол мәселесінің қатты шиеленісі. Дұрыс. Енді жаңағы сіздерге екінші тапсырма болды. Ол жаңағы бізде желтоқсан оқиғасы мен 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісті жаңағы салыстыру, иә? Кәнеки екінші топ шыға қойыңыз. Екінші топқа тапсырма болды. 1986, иә? Операциясын түсіндір дейді. Яғни осы операция қандай мақсатпен жүргізілді, иә? Жылы 17-18 желтоқсанда болған оқиғада Бұрқасы 86 операциясы болды. Онда Бұрқасы 86 атты құпия жедел жоспар жасалған. Шеруді тарату кезінде сойылдар, саперлік көліктер және де су шашатын машиналар пайдаланды. 8,5 мыңға жуық адам ұсталып,
қаланың сыртына кетілді. Және де 1720 адам жарақат алды. 99 адам айыпталды. Және де 246 студент оқудан шықты. Оқудан шықты. Енді сіздерге екі топқа да ортақ белгі болды, иә, жаңағы 1900 сіздерге 1916 жылы ұлт азаттық көтерді, жаңағы 86 жылғы ұлт азаттық көтерді. Сен мінекей 1916 жылға ұлт азаттық көтерілістің негізгі айырмашылығы қандай болды? Кәнеки Ербол айтшы. Иә, 1916 жылы ұлт азаттық көтерілісі. Ташы күшпен ғасыр алған қазақ жерін қайта беру. Қайта беру. Сосын екінші томда тоқтату. Және алым салу, иә? Алым салу жинауды тоқтату. Бірінші топқа 1986 жылғы ұлт азаттық көтерілісінің жаңағы негізгі мақсаты не болды бізде жаңағы? ГВ Колбин басшылығы және Д. Қонаевтың кетуі. Және отаршылық күшпен басып алған жерді қазақ жерлерін қайтару. Негізгі екі себепті жаңағы ортақ мақсаты, ол бізде екеуінде де көріп тұрмын, жаңағы негізгі ол бізде тәуелсіздік, қазақтардың аңсаған тәуелсіздігі. Ал енді балалар жаңағы топпен қорғаған постерлерді жаңағы қорғадыңдар, иә, сонымен қатар жаңағы сабақтың бас кезінде берген бағалау парағына екі топ өздерін бір-бірін бағаландар, иә. Енді біз келесі тапсырмаға көшейік. Келесі тапсырма бізде кім шапшаң деп аталады. Ол жаңағы сабақтың бас кезінде жаңағы тест тапсырмалар берді. Сонымен қатар 5 сұрақ, иә. 5 сұраққа тез-тез жауап беріңдер. Бірінші, екінші топ беріңдер, иә, жауапты? Беріңдер ғой, иә? Енді мінекей жауабы. Жауаптарын тексеріңдер. Жауаптарын тексеріп болғаннан кейін жаңағы бағалау парағын ұмытпаңдар, иә? Бізде бар болды. Келесі тапсырмаға көшейік, жаңағы бірінші және екінші топқа жаңағы ортақ тапсырма, иә? Тәуелсіздік шежіресі дейді. Яғни 1991, 95, 93, 98 және 92 жылдары, иә? Пишу. Вот ответ. Что это? Куда? Это куда? Что за тапсырма? Тут нет места. Собак пишем, сейчас, подожди. А куда написать это? Можно второй, да, назад? Я аржаны живешь, да? Сейчас, дай я напишу. Иди следующий. Это типа 1991 жылы. Тәуелсіздік болды. 95 жылы, 95 бізде не болды? Ага, мұғалім поменяйте? Тәуелсіздік. Атазаң тәуелсіздік. Президент целого. Президент 98 сені. Тәуелсіздік жыл. Валюта Да, основная. первый 92. Потом 95. Сонда отырамын ба? 95. Сейчас тәуелсіздік жылы будет. Тәуелсіздік жылы. Первый атазаң. Кәнеки балалар семантикалық картаны толтырыңдар ғой, иә? Иә. Толтырыңдар. Так, мінекей семантикалық картаның жауаптары мінекей. Тексеріңдер, бағалау парағына нетіңдер, бағашыңдар ма? Максималды 5 балл. Келесі тапсырма бізде 1986 жылға байланысты тарихи тұлғаны таны дейді. Мінекей бірінші топ. Қараңдар. Бірінші топқа сұрақ. Қазақстан Кеңес Социалистік Республикасының Қылмыстық кодексінің 65-ші бабы бойынша 15 жылға бас бостандығынан айырылсын және жазаның ең ауыр түрі өлім жазасына кесілсін деп кімге айыпталды бірінші топ? Кім ол? Қазір. Қайрат Рысқұлбеков. Екінші топ. Сұрақ. Екінші сұрақ сіздерге. Кеңес одағының коммунистік партияның Ульяновск обкомының бірінші хатшысы болып, республикада, яғни Қазақстанда еңбек етпеген халыққа мүлдем бейтаныс адам кім ол? Колбин. Колбин, дұрыс мінекей, Колбин, иә? Енді сіздерге сұрақ, екінші топ, екінші сұрақ. 1986 жылы 16 желтоқсан күні Қазақстан орталық комитетінің бірінші хатшылығынан айырылып, оның орнына жаңағы бірінші топ айтып кеткендей Колбин келді. Колбин алдында билікті, Қазақстанда билікті кім етті? Қонаев. Дұрыс, Махамбет Ахметұлы Қонаев, иә? Енді біз жаңағы пікірталасқа көшейік. Сонымен қатар екі топқа да 1986 жылғы оқиғаға екі топтың жаңағы көзқарасы қандай?
және осы көтеріліске екі топ, мысалы енді сіздерді, олар да жаңағы сіздер сияқты жастар болды, иә? Осы оқиғаға, жаңағы көтеріліске сіздер қатысушы едіңдер ме? Жаңағы енді әрине Қазақстанның болашағы қалай елестетесіңдер, иә? Кәнекей, бірінші топ. 1986 жылға болған желтоқсан оқиғасы ол өте намысты. Біздің жастарымыз еліміз тәуелсіз болу үшін күресті. Осы күнде осындай көтеріліс болса, мен де оған қатысар едім, себебі мен өзімнің елімді сүйемін. Болашақ Қазақстанды қалай елестетесің? Мен болашақ Қазақстанды тәуелсіз, бақытты елестетемін. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сонымен осы сабақ сіздерге түсінікті болды, иә? Егер де осы тақырып бойынша тағы да бір сұрақтарыңыз болса, келесі сабақта қоюға болады, иә? Ал енді сау болыңыз, келесі кездескенше.